محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bizning barchamizning yaratuvchimiz bo'lgan және де bizlerde осы dünyada adamzat qilib yaratib, bizlerge aql esimizni berib, bizlerde o'zining qulchiligini o'rindaytan, o'zine bas yib sajda jasaytan suyukti mo'min musulmon qavmdan qilgan Alloh taolaga shukrliklar bo'lsin. Bizlerning suyukti payg'ambarimiz o'zining balashag'asidan barliq narsadan Ümmetin abzal görgen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah Teala'nın iyiliği cennet selamı bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin soğundan jürgen sahabalar, sahabalardan keyingi tabiindir, cennet bukül mumun musulman kavmına Allah Teala'nın rahmeti cennet merim bolsun. Kurmetli ağayım, bugünkü cuma günündeki jasalgan barça jaksılık tilektirimizde, jaksamaldarımızda Allah Teala kabul kılıp, Осы бір апта бойында өмірімізде істеген барша күнәларымызды Аллах Тағала кешірсін. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтты, бір жұма екінші жұманың арасындағы күнәларды кешіруші деді. Бүгінгі сабағымыз мұсылманның өмірінде ең маңызды болған Аллах Тағала адамзатты бұл дүниеге түсірген кезде адамзатқа берген міндеттің ең негізгі тірегі болған бір тақырып жайында болмақ. Ол тақырып Allah Teala'dan korku, yani takva takırıbı. Allah Teala özünün bizlerge tüsürgen yol başçı yetip, bizlerge şifa bulatın, tura yolda körsetetin, jene de Allah'tan bulgan rahmet türünde tüsürülgen Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala El-İmran suresinde aytadı, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Allah Teala bu ayette bizlerge ne dedi? Allah Teala'dan korkunlar. Hakka tukatihi odan şın korkuda dedi. Korkudun hakkısında korkunlar dedi. Yani Allah Teala'dan korku degende ey Kuday men senin korkamın de basımızga ıs tüskende Kuday'dan boyundap al endi basımızga kuanış gelip cumhurlarımız jeñil bolganda Kuday'da umutu emes belkim Barlıq vaqtda önemi Allah Teala'dan korkuğa şakırada. Allah Teala aytadı, İttaqullaha haqqa tuqatihi ve la tamutunna illa ve entum muslimun. Meselen o yerde Allah Teala Allah'tan şınayı türde korkunlar, jene de musulman bolgan küylerinde gana ölüngdir deydi. Yani ikinci jağın Allah Teala bizlerge nasihat, vesiyet retinde aytıp jatır. Arasında biz bilemiz, barlığımız bu dünyaya tek kana Allah Teala'ga kulçuluk kılığı için tüsürülgenbiz. Bu dünyada ömür sürü kezdegi mindetimiz ol Allah Teala'ga kul bolup edi. Sonumen qatar Allah Teala bu yerde Allah Teala'dan şınayı türde korkunlar jene de ölgen kezlerinde, ölgen vaqtqa deyin, öletin osu ömürlerinin sonuna deyin hareket kılıngdar Allah'tın şın musulman kulu boluğa. Jene de ölgen kezlerinde sender Tek kana musulman, mumun bolup Allah'tan korkan küyünde ölümdür deyip atır Allah Teala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin başka hadisleri de osa ayatka kosumşa delil buladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, kim de kimnin songı osu ömürdegi sözü la ilahe illallah deyip aytkan bolsa ol cennetka kiret dedi. Karanızlar, bu ayet ben hadisten birbirine baylansın. Jene de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Abu Umama Suday ibn Ajlan al-Bahili degen radiyallahu anhu sahabi rivayet qilib aytadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qayırlasu qajlığında bulay deb hutba kezinde aytıp jatqanını estidim deydi. Ol kisi aytıp jatqan edi. Allah Teala'dan qorqıñdar. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür boyunda 23 yıl boyu peygamberlik vaqti bolatın bolsa osı 23 yıl boyu bizlerge tek kana haqiqatta, tek kana şındıqta bizge jetkizdi. Bul endi qayırlasu qajlığında sol bükül ömüründegi jetkizgen närselerin qortındı retinde qayta basından ayaq eske tüsiru sekildi hutba edi. Sol hutbada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qayta-qayta eskertip aytqan amaldarının biri ittaqullaha, yani Allah'tan qorqıñdar.
namazlarında, 5 vakit namazlarında okunlar, yani farz namazlarında tastamanlar, vaktlarından keşiktirmenler. Yani Peygamber Aleyhisselam bizge vasiyet aytıp atır. Özünün keyingi ömür sürgen bükül ümmetine, kıyamette deyingi ümmetine vasiyet aytıp ketip jatır. Adamzat kıyamet gününde Allah'tın cennetine, vade etken cennetine jetuu üçin kerek bolgan amaldarды sanıp jatır. Allah Tağaladan korkuñdar. Және де 5 вақт намаздарыңды оқыңдар, жылына бір рет келетін айларыңды ораза менен өткізіңдер дейді. Рамазан айын ораза мен өткізіңдер. Малдарыңның зекетін беріңдер. Бұл нәрсені көп уақытта мұсылман қауымы намаз оқуға, ораза ұстауға берік болады ау. Бірақ кейбір кезде малы бар жандар бұл малды беруге қиналады екен. Өйткені шайтан араласады. Сөйтіп ол айтады: "Бұл мен осынша уақыт уақытымды, күшімді жұмсап, мен бұл ақшаны жинадым да, енді қалайша мен маған ешқандай көмегі тимеген барысқа бір кісіге бұдан бөліп беремін" деп сондай іштен пайда болады екен. Әрине, бұл шайтанның уәсуасасы екен. Енді осындай сөздерді айтуына қарамай, барлығымыз білеміз, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейінгі ең бірінші мұсылмандар арасында шыққан дау бұл зекет бермеу болып шықты, қараңыздар. Адамдар айтты: "Әй, Мухаммедтің кезінде саллаллаһу алейхи ва саллям зекетті беретін едік. Ал енді ол кісі өлді. Енді біз зекетті кім үшін береміз? Зекетті енді бермейміз" деп шықты. Содан Абу Бакр радиаллаһу анху айтты: "Кімде кім Мухаммед саллаллаһу алейхи ва салламның тірі кезінде берілетін бір малдың мойнына байлап келетін жіпті бермеймін десе де, оған қарсы соғысамын" деді. Демек, бұлар діннен шыққан мұртаттар болды. Және де айтып атыр Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям: "Малдарыңның зекетін беріңдер" деді. "Басшыларыңа, әмірлеріңе бойсыныңдар" деді. Міне, бұл әрбір амалдарды ретімен айтты. Соңғысын айтуы: "Сендер басшыларыңа, әмірлеріңе бойсыныңдар" деді. Бұл өте үлкен қоғамдағы, қоғамда елде тыныштық болу үшін керек болған амалдарды бір маңыздысы екен бұл. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Егер де сендердің араларыңда басы қара мейіздей болған сондай бір хабаши, сондай бір қара тәнді бір адам араларыңда әмір болса да, соған бойсыныңдар" деді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ал енді осы амалдарды жасағаннан кейін оның жазасы не болмақ? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде соңында айтып бара жатыр: "Осы амалдарды істесеңдер, Раббілеріңнің жәннатына кіресіңдер" деді. Біздің баршамыз осы амалдарды негіз ретінде, және де бұдан да басқа амалдар өте көп, тек қана бұл амалдармен ғана біз жәннатқа кіреміз деп иншалла Аллах Тағаладан үміт етеміз. Бірақ пенде әрдайым өзінің амалын жалқаулықпен, кемшілікпен істегендігі үшін құлшылығында әртүрлі кемшіліктер болады. Сондықтан да біз егер қолымыздан келсе осы нәрселерді бұлжытпай орындауға әрекет қылсақ, бұдан кейін де нәпіл амалдарды, бұдан да басқа парыздар өте көп, сол парыздарды да орындасақ, Аллах Тағала осы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның өсиетіне, хадисіне бойсынғандығымыз үшін, осы хадис аяттарға біз амал қылғандығымыз үшін Аллах Тағала біздерге өзінің сыйын береді екен. Бұл тақуа деген сөздің мағынасы, тақуа деген не нәрсе? Тақуа деген бір нәрседен сақтану, қорғану дегенді білдіреді сөздікте. Ал енді шариғатта ше? Шариғатта Али ибн Аби Талиб радиаллаһу анху, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның інісі және де ағасының баласы, бұл кісі тақуаны былай сипаттайды: "Тақуа дегеніміз ол ұлы болған жаратушыдан қорқу" деді. Демек, тақуа, оның сипаттары, белгілері, бірінші белгісі не екен? Ұлы жаратушыдан қорқу. Түсірілген нәрсеменен амал жасау деді. Яғни Аллах Тағала тарапынан Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламға түсірілген Құран Кәріммен, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам біздерге жеткізген нәрселерменен амал қылу деді. Бұл тақуа дегеннің ішіне кіретін амалдардан аз ғана нәрсеге қанағат қылу деді. Мәселен, көп уақыттарда адамдар осы дүниедегі жағдайының әлсіздігін немесе жағдайының жоқтығын себеп қылып әртүрлі күнә нәрселерге барып жатады. Бірақ та біз Аллах Тағаланың мына аятын естен шығармауымыз керек. Аллах Тағала Құран Кәрімде айтады: "Кімде кім Аллах Тағаладан шынайы түрде қорықса, Аллах Тағала оған қиыншылық жағдайлардан шығатын орынды ашып береді, және де оған өзі ойламаған жақтардан рызықты
әкеліп береді дейді. Көріңіздер ма, біз өзіміздің дінімізде білімнің жоқтығынан, сабырсыз шүкірсіздігімізден осындай Аллах тағала бұйырған нәрсеге қарсылық қылады екенбіз. Али радиаллаху анхудың тақуаны сипаттап жатқан сөзі, біріншіден тақуа дегеніміз ұлы жаратушыдан қорқу, және де түсірілген нәрсеменен амал жасау, аз ғантай нәрсеге қанағат ету, көшетін күнге дайындалу деді. Көшетін күніміз қай күн? Ол қиямет күн. Бұл қиямет деген сөздің мағынасы не? Қиямет деген сөздің мағынасы қиямун, немесе қияматун деген сөздің мағынасы ол тұру деген екен. Яғни тұру күні, қиямет күні деген тұру күні. Ол қандай тұру? Бүкіл адамзат бұл дүниеде уақыты келгенде Аллах тағала бүкіл жер бетіндегі адамзатты өлтіреді. Тек қана адамзат емес, бүкіл мақлұқты өлтіреді. Сол күнде тек Аллахтың өзі қалады. Және де Аллах тағала өзі қалаған уақытта қайтадан адамзаттың бүкілін адам атадан тартып сол қияметке шейін өмір сүрген бүкіл жанды тірілтеді. Сол күні бүкіл жан махшар жерінде тұрады. Міне осы күн тұру күні. Қиямет күні осы күн. Ал енді бұл күннің ахирет күні деп те айтылады. Яғни ахир дегені соңғы күн, ақырғы күн дегенді білдіреді. Ол қалайша соңғы күн? Яғни осы дүниеде Аллахтың берген өмірімен 50, 60, 70, 80, мүмкін 90, 100-ге дейін барармыз. Бірақ соңында бір күнге жетерміз. Ол күн қиямет күні. Ал енді одан ары қарай күнде бар. Бірақ ол күн, сол күндегі жағдайымыз қалай болса, бүкіл өміріміз, яғни ешқандай өлім болмаған мәңгі бақилық өмірге сондай жағдаймен кетеді екенбіз. Сол күнде қиямет күндегі жағдайымыз қалай болса, одан кейінгі бүкіл өміріміз, мәңгілік өмір сол күйде қалады екен. Сол жағынан бұл ақырғы күн деп аталады екен. Али радиаллаху анху бұл тақуа деген сөздің, тақуаның мағынасын, ұғымын бізге осылай түсіндіріп берген екен. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху жоғарыда айтылған Аллах тағаладан қорқыңдар, яғни шынайы қорқуда және де мұсылман болып өліңдер деген аятта былай деп тәпсірлейді. Яғни Аллах тағаладан қорқу, Аллах тағалаға бойсыну және де оған қарсы келмеу, Аллахты ешқашан есінен шығармау, Аллах тағалаға берген бүкіл сыйлықтары, шүкіршілік нығметтеріне шүкірлік қылып оған қарсы шықпау, күпір болмау дейді. Аллах тағала өзінің сол Құранында былай деп айтады: кімде кім шаңның тозаңның мөлшеріндей бір жақсылық істесе, оны қиямет күні көреді дейді. Ал кімде кім шаңның тозаңның мөлшеріндей жамандық істесе, оны да көреді дейді. Сондықтан адамзат Аллах тағаладан қорқып, бұл дүниеде кезінде барлық істерді Аллах тағаладан қорқып, сол Аллах тағала осы істеп жатқан әрбір ісіме ертең мені есеп кітап қылып сұрайды. Сондықтан мен бұл нәрсені Аллах разы болады ма, Аллах разы болмайды ма, әрбір ісімізді есептеп, әрбір ісімізді тексеріп осылай жасауымыз керек екен. Ешқандай да бір жақсылықты бұл кішкене жақсылық екен деп тастамай, және де ешқандай да бір жамандықты бұл кішкене жамандық қой, мен біраздан кейін оны тәубе қылып оны өшіріп саламын деп істей беруге болмайды екен. Өйткені біз білмейміз, бізге ажал қашан жетіп келеді. Егер де біздің арамызда болмаса, осы көшеде жүрген қайсы бір кісіге келіп айтылатын болса, мәселе жұмыс істеп жүр, мешітке келмейді, болмаса намаз оқымайтын кісі болса, әй бауырым, баршамыз біз мұсылманның ұрпағымыз, біз қазақпыз, біз мұсылман, Аллах тағала біздерді мұсылман қылып осы дүниеге алып келді, мұсылманның ұрпағымыз, біз мұсылман болғаннан кейін намаз оқуымыз керек, Аллахтың бұйрықтарын орындауымыз керек деп ескертсек, олар айтады, үзірін айтады: ей бауырым, менің қазір бұл дүниедегі жағдайым қиын, егер жұмыс істемесем бала шағам аш қалады, егер жұмыс істейтін болсам мен намазға басқа нәрсеге мен уақытым жетпейді, сондықтан қазір мен жағдайым жоқ деп айтады. Өзін алдап, әртүрлі сылтаулар менің кешіктіріп, ол тіптен үлкен жасқа барады. Үлкен жасқа барғанда, ей көке немесе ата, мынау нәрсені Құранда бұлай оқу керек, намазда бұлай тік тұру керек, рукуда дұрыстап жасау керек деген осындай шариғаттың заңдарын айтсақ, балам менің тілім келмейді, басыма еш нәрсе қонбайды дейді. Бұдан кейін біз не боламыз? Демек, жас кезімізде кәрлік кездегі уақытқа дінді үйренеміз деп сақтадық та, қарлық келген уақытта басымызға еш нәрсе кірмей, құр қол, құр алақан бұл дүниені өтіп кетеміз ба?
Жок, Аллах Таала бундай нерсени эч кайсымыздын басымызга салмасын. Хасан аль-Басри рахимахуллах булай деп айтады. Аллах Тааладан коркушу кисилер Аллах Таала аларга харам эткен нерселерден тыйылып, жана да Аллах Таала фарз эткен нерселерди орундауга аракет кылатын, яны бүкүл Аллахтын буйрган нерселерин орундайтын жана да харам эткен нерселерден тыйылатын кисини сол муттакин, яны Аллах Тааладан коркушулардан болот дейт. Бул такъва деген кезде тек гана намаз окуу, болмаса түндөрдө туруп намаз окуу менен күндүз ораза устау гана бул такъва дегенин ичине кирмейт экен. Балким Аллах Тааладан коркуу деген кезде, Аллах Таалага такъва кылуу деген кезде, Аллахтын харам эткен, тыйым салган нерселеринен аулак болуп, Аллахтын буйрган фарздарын орундоо дейди. Бул такъва дегенimiz Аллах Таала биздерди осы дүйнөдө ахирет үшін сау саламат баруымыз үшін біздерді ескерткен бір маңызды бір амал екен. Аллах Таала Құран Кәрімде айтады: "Ей пенделер, сендер ахирет күні үшін жоғарыда Али радиаллаху анху айтқанындай, тақва дегеніміз ол біздің ертең баратын күніміз үшін, көшіп баратын жеріміз үшін дайындалу" деді. Аллах Таала өзінің Құранында айтып жатыр: "Сендер азықтаныңдар, яғни азық жинаңдар, әлденіңдер күш жинаңдар." Енді азықтың ең жақсысы ол тақуа дейді. Егер Аллах Тағаладан қорқып, Аллахтың бұйырған нәрселерін орындап, харам еткен нәрселерінен тыйылып, осы шариғатымызда айтылған жақсы амалдарды орындасақ, бұл ахирет үшін жиналған ең үлкен, ең абзал азық болады екен. Ол күнде ешқандай адамның байлығы немесе ешқандай адамның абыройы ол күнде ешқашан пайда бере алмайды екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның ағасы Абу Лахаб деген кісі болды. Ол кісі пайғамбарымыздың өте ең жақын адамдарынан болуымен бірге пайғамбарымыздың ең бірінші, ең үлкен қас дұшпаны болды. Сол Абу Лахаб жайында осы Лахаб сүресі түскен уақытта, ол кісінің тозаққа түсетіндігі жайында уәде етіліп түскен уақытта ол кісі айтады екен: "Егер де мен сол күн рас болса, ол күнде мен өзімнің малым және де бала шағаммен сол қияметтегі азаптан құтылып кетемін" деп ойлайды екен. Бірақ Аллах Тағала ол барлық нәрсеге қадір зат қой. Ол дүниеде ешкім өз еркімен амал жасай алмайды. Бұл дүниеде мейлі Аллах Тағала біздерді ерік берген, емтихан үшін жаратқандығынан бұл дүниеде бәрімізге ерік берді. Мәселен қаласақ, осы жерге мешітке келген адамдар мешітке келудің орнына басқа бір жерге баруы да мүмкін еді. Бірақ біз әрқайсымыз өзіміздің қалауымызбенен Аллах Тағаладан қорыққандығымыздан осы жерге келдік. Бұл нәрсенің барлығы Аллах Тағаладан қорқудың ішіне жатады екен. Және де Аллах Тағаладан үнемі біздерді өзінен қорқушы, өзіне тақуа қылатын жандардан болуын, біздерді сондай пенделерден қылуын үнемі сұрауымыз керек екен. Табиіндерден кейінгі ғасырда өмір сүрген салық кісі болған. Ол жағдайы орташа, сауда саттықпен айналысатын Абдуллах деген кісі еді. Ол кісі бір күні көшеде өзінің бір сауда саттықпен айналысып, заттарды көшеде сатып жүреді екен. Бір күні көшеде кетіп бара жатса, үйдің терезесінен бір әйел кісі іштен оны көріп, өзінің қызметшілерін жібереді. Ол кісі дәулетті бір әйел кісі болады екен. Және де оған айт: "Біздің үйдің бекесі далаға шықпайды, сондықтан сізден зат алмақшы, үйге кіріңіз" деп үйге шақырып келді. Бірақ ол кісінің, әйел кісінің ниеті ол жамандық болған. Ойында ешқандай жаман нәрсе жоқ, үйге кіреді. Үйге кірсе, жаңағы әйел қызметшісіне сырттан есіктерді жаптырып, үйге кіргеннен кейін жаңағы мұсылман тақуа кісіні өзімен зина жасауға шақырады. Сонда бұл кісі айтады: "Аллахтан қорқайық" дейді. "Сен де Аллахтан қорқ, мен де Аллах Тағаладан қорқам. Бұл нәрсе Аллах Тағала харам еткен, бұл зина Аллахтың харам еткен амалдардан, Аллахтың алдындағы кәбәйір, яғни үлкен күнәлардан болған амал ғой. Бұның жазасы ертең Аллахтың алдында үлкен болады, сондықтан Аллах Тағаладан қорқ" дейді. Сонда ол әйел өзінің нәпсіне еріп, нәпсінің қалауын орындағысы келіп тұрған әйел, "Егер де сен менің айтқаныма көнбесең, қазір мен айғайлаймын" дейді. "Есік терезені ашамын да айғайлаймын." Көшеден адам бәрі естеді.
Ey adamlar, mınau menin üyüme kirip, bastırıp gelip, meni osunday zorlamakçı boldu dep aygay salam deydi. Sonda ana kişi üyden çıkalmaydı. Ol kişinin, ol ayeldin aytkanına könetin bolsa, ol Allah'tın haram etken nersesine kol urat, ne isterin bilmey basık atat. Sodan bir kezde, eğer şınımen de osun nersene özün kalağın gelse, onda men bir daretkanağa bir jana juunatın bölmege kirip çıkayın. Men mına jerde sauda sattık kılı jürüp azandan tüske deyin terlep üstün bär sasık bitti. Juunup alayın deydi. Sonda sol azet kanağa kirip juunatın bölmege kirip özünün ülken daretin jağday bozatıp ülken daretin bükül denesine jağıp çıkadı. Bu jerdegi o kişinin istep jatkan maksatı son осындай бір үлкен Аллаһтың жіберген сынағынан құтылу үшін. Болмаса, әйел өзі шақырып тұр. Есіктердің бәрі жабылған. Ешкім оларды көрмейді. Сонда бұл Аллаһ тағаладан осында ешкім көрмеген жағдайда да Аллаһтан қорықты. Өзі қаламады, бірақ сол нәрсені істемесе шара жоқ болды. Одан басқа жол жоқ болды. Сол кезде де, "Е Аллаһым, мен өз амалын жасадым ғой, бірақ болмады" деп мейлі деп келісе салған жоқ. Ол сонда да Аллах Тағаладан қорықты. Ертең осы бір азғантай минуттарда өтіп кететін дүниенің ләззаты үшін мәңгі бақилық азапты сатып алмайын деп Аллах Тағаладан қорықты. Сол нәрседен құтылу үшін бұл дүниедегі ешкім істемейтін амалды істеді. Үлкен дәретінің барлығын басына, үстіне киімдеріне жаға бастады. Сөйтіп есіктен шықты. Бұны көрген кезде жаңағы әйел айғайға салды. Sen ne istedin, sonday ıplassın, sonday bir jan najas kisi ekensin, üyden şık, üydü sastın, kurttın dep qolap çıqat. Qaraңыздар, bul adamzat kibir adamdar onun arkasından aqsha berip, jügürip jüretin närseni bul kisi ömirde eşkim jasamaytın öte bir jerkenişti bolğan amal menen qutuluğa tırıstı. Sonda üyine barıp, juunıp, şayınıp, kiyimderin austurıp bolada сөйтіп сол түні ұйықтағанда түс көреді. Түсінде бір дауыс естеді: "Ей пендем, сен жер бетінде сенен алдын ешқандай кісі істемеген нәрсені істедің. Біздің разылығымызды алу үшін сен бүкіл денеңді нәжасқа былғадың. Сондықтан біз сенің есіңді екі дүниеде де шырын қыламыз" дейді. Сонда осы хадисті риуаят қылып атқан кісілер айтады: "Бұл кісі содан кейінгі жағдайда көшеден өтсе өзі кедей ғой. Оның қымбат-қымбат мынау миск және де әр түрлі исті суларды жағып алатындай оның дүниесі жоқ. Ол ешқандай әтір исті суды үстіне жақпаса да, көшеден өткен кезде оның денесінен мисктің исі бұрқырап тұратын еді" дейді. Сол риуаятты қылып атқан кісі айтады: "Бұл кісі қайтыс болып жерге көмілген кезде де қабірінен осы ис келіп тұрды" дейді. Қараңыздар, Аллах Тағаладан бір жерде, ешкім білмейтін жерде қорқу арқылы Аллах Тағала пендеге қандай сыйлықтар берді? Біз үнемі Аллах Тағаладан қорқуымыз керек екен. Енді бұл тақуаның маңыздылығы, тақуаның шариғат жағынан талап етілген нәрсе екендігі жайында айтып өтейік. Аллах Тағала Құран-Кәрімде айтады, Әл-Имран сүресінде: "Аллах Тағала бұйырып жатыр: "Ей иман келтіргендер, Аллаһтан шынайы түрде қорқыңдар және де сендер тек қана мұсылман болып өліңдер" дейді Аллах Тағала. Демек, бұл Аллаһтан қорқу Аллаһ тарапынан талап етілген, бұйырылған амал екен. Бұл Аллаһ Тағаладан қорқу бүкіл пайғамбарлардың өзінен кейінгі өздерінің арқасында жүрген үмметтеріне, халыққа өсиет еткен амал екен. Аллаһ Тағала бұл жайында Ибраһим пайғамбар алейхиссалам жайында былай деп айтады: وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. عنكبوت сүресінде. Сен есің алғын Ибраһимді. Ол өзінің қауымына былай деп айтып еді: "Аллаһқа құлшылық қылыңдар және де Аллаһтан қорқыңдар. Өздерің қолдан жасап жатқан ағаш немесе тастан жасап жатқан бұттарға емес, жалғыз Аллаһқа құлшылық қылыңдар және де Аллаһтан қорқыңдар" деп бұйырды. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Міне осындай амалды жасасаңдар, бұл сендер үшін екі дүниеде де жақсылық болады, егер сендер бұны түсініп жетсеңдер дейді. Бұл тақуа
Allah Taala'nın bütün mahluklardan talep etken, buyurgan nerseleri eken joqarda aytkanımızday. Allah Taala aytadı: Ya eyyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum vellezina min qablikum leallekum tettequn. Ey adamlar, sendirde jene sendirden aldıngılardı jaratkan, yani bükül mahluklardı jaratkan jaratuşu Allah Taala'ga kulçuluk kılındar. Mümkün sendir osu kulçuluk arkalı Allah'tan korkuşu takva kişilerden bolarsındar dey. Demek takva bul kulçuluk benin. Jene de kulçuluk Allah Taala'dan korkuudan kiyin keletin narsa eken. Demek bir-birimen öte tığız baylanıstı amaldar. Allah Taala'dan şınayı korkan adam bükül Allah'tan buyurgan nerselerin istiydi. Eğer de bir adam Allah'ta tanımasa, Allah'tan korkmasa, ol kalayşa Allah'tan haram etken nerselerin moyundaydı. Adamzat bu dünyada, jene de ahirette bakıttı bolamın dese, ol kişiye tek kana takvalık kerek eken. Ol takvalık arkılı adamzat bükül Allah'tın buyurgan parızların orındap, özünün Allah Taala tarafından haram etilgen nerselerden tıyılıp, bul haram isterden abay boladı eken. Takva jasau adamın denesindeki en bir mağızdı, jene de en müşelerinin en başısı bolgan müşelge baylanıstı eken, ol müşe jürek edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün Abu Hurayra radiyallahu anhu jetkizgen hadisinde aytadı: Ey Müslümanlar, bir-biriñmen künşilik kılmaŋdar deydi. Bir-biriñde kör almay. Eger mınau kisi jaqsı amal jasap, Allah Taala ol kisige bereketter berip, jağdayı jaqsı bolsa, onu kör almastan arkasından jamandap, bolmasa ar türlü ösek sözlerdi aytıp, onu jaqtırmay bir-birine künşilik kılmaŋdar deydi. Jäne de bir-biriñmen talaspaŋdar, bir-biriñde jek körmeŋdar deydi. Müslüman adam eşkaşan bir-birin jek körüge aqısı joq. Allah Taala osu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetin olar maqtağın kezde bir-birin öte qatty jaqsı köredi deydi. Sonduktan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin jerde özünün hadisinde de eskertip baradı: Sender bir-biriñde jek körmeŋdar, bir-birlerine arka burup ketpeŋdar deydi. Eşkanday Müslümanın bir Müslümanda körgende сәлем берместен, болмаса сәлем берген уақытта арқа бұрып, оған қарамай кетуге хақысы жоқ екен. Және де Аллах Тағала өзінің Құран Кәрімде айтады: Сендерге сәлем берген кісілерді сендер кәпір деп айтпаңдар дейді. Яғни мұсылмандар бір-бірімен сәлемдеседі. Өйткені бұл сәлемдесу Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух деген сөз, бұл сәлемнің түрі тек қана мұсылмандар үшін. Жәннат иелеріне арналған жәннат тағы кісілердің сәлемі осы сәлем екен. Аллах Тағала біздерді осындай сәлем беріп тұрған адамды да кәпірсің деп айтуға ақын жоқ деп тұрса, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам бір-біріңе арқа бұрып, бір-біріңді жек көріп жүрмеңдер деп айтатын болса, біз әлбетте осы хадистерге амал қылуымыз керек екен. Осы хадистің соңында Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам мұсылманның істейтін осы дүниедегі İsteu kerek bolgan maŋızdı nerselerdi sanap soŋında bulay dep aytadı: At-taqwa ha huna dep özünün jüreğine kolun koydu deydi. Yani taqwa Allah'tan korku bul jürekte bolat dedi. Ötkeni biz ötken sabağımızda aittık. Allah Tağala bul adamzattın denesinde jürekte eñ başşı barlıq müşelerdi basqaratın müşe qılıp koygan eken. Adamın jüreğinde bir jamandık payda bolatın bolsa, ol nerseden tezde kutluğumuz gerek. Aytpese, ol jüreğimizge bir jamandık uyalap alatın bolsa, ol bükül denemizge tek kana jamandıkta buyurad eken. Sol jürekke barlıq müşeni boysundıra aluşı jürekke biz taqvanı kirgizsek, ol kalay bolad eken. Onda ärine bul bizdin jüreğimiz bükül denemizge Allah'tan korkatın amaldarda isteuge buyruk bered eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde aytadı: Rasında Allah Tağala senderdin suretlerine nemese senderdin amaldarına karamaydı deydi. Bırak Allah Tağala senderdin jüreklerine karaydı deydi. Jürekte ne var? Jürekte şınayı taqva var mı? Jürekte şınayı Allah Tağaladan korku var mı? Osı nerse Allah Tağalanın altında kabul bolatın nerse. Eğer biz Allah Tağaladan korkatın bolsak, eğer biz taqva janın bolatın bolsak, bizlerge Allah ne beretindigi jayında айта кетеміз. Яғни тақуаның біздерге беретін жемістері.
Birincisi, eğer biz Allah Ta'ala'dan şınayı türde korkatın bulsak, biz neyini payda kılamız? Ol Allah Ta'ala'nın bizlerde jaqşı körüün. Allah'tın mahabbatına kol jetkizedeken biz. Bul jayında Allah Ta'ala Ali İmran suresinin 76. ayetinde bulay deydi. Bela men avfa bi ahdihi vettaqa fe innallaha yuhibbul muttaqin. Kimde kim özünün vadesinin orındasa, tolık kılsa deydi. Allah Ta'ala'ga serip qospau. Allah Ta'ala'nın buyurgandarını orındau. Mine bizden barlığımız la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deyip biz kualik verdik ya. Barımız olsa kualik kalimasının şahadasını aittik koy. Allah'tan başka kuday yok. Allah'tın barlığı aytkandarını orındaymın deyip biz kua verdik. Osu söz arkılı biz Müslüman şengberine kirdik. Müslüman kavminin içinde Müslüman sifatını özümüzge payda kıldık. Mine osu vadimizde orındasak және де Аллах Тағаладан қорықса, арасында Аллах Тағала ол өзінен қорқушыларды жақсы көреді дейді. Демек, Аллах Тағала өзінен қорқушы тақуа жандарды жақсы көреді екен. Тақуа дегенде біз жоғарыда айтып кеттік. Ол тек қана бір намаз, болмаса ораза деген арнайы бір амалмен ғана емес, бәлкім әрбір істеген жақсылық амалды жүрекпен істеу және де Аллах Тағаланың харам еткен нәрселерінен аулақ болып, Аллахтың парыз еткен амалдарын орындаумен келеді екен. Takvanın bizlerge beretin paydası Allah Ta'ala'nın osu dünyada de ahirette de bizge beretin merimi rahmeti geledi eken. Allah Ta'ala A'raf suresinin 156. ayetinde bulay deydi. Qala azabi usibu bihi men asha'u ve rahmeti vasi'at kulla şey'in fasa'aktubuha lillezina yettequn deydi. Allah Ta'ala aytıp jatır, menin azabım yani Allah'tın azabı, kıyamet günündeki cezası, azabı usibu bihi men aşa'u men özüm kalagan adamlarga ol azabımdı beremin deydi. Bu ayetten biz mumun bolgan adam, Allah Ta'ala'ga kulçuluk kılgan adamın Allah Ta'ala kalayda bolsun bir azabka tartuğu bola deken degen tüsünük emes. Allah Ta'ala eşkaşan pendelerine zulüm jasamaydı. Başka ayetlerde keledi. Allah Ta'ala so kunahkar pendelerinin ішінен, bu жерде айтылды деген, kunahkar pendelerinin ішінен кейбіреуін өзі қалаған кісісін кешіріп, ал кейбіреуін кешірмейді. Сол кешірмеген кісілеріне Allah Ta'ala өзінің азабын береді. Бірақ енді кімді кешіретін, кімді кешірмейтін ол Allah Ta'ala'ның өзінің еркінде. Өзі өткені Allah Ta'ala'ның барлық нәрсе Allah Ta'ala'ның құдіретінде, Allah Ta'ala'ның мүлкінде. Allah Ta'ala айтып отыр, менің азабымды қиямет күнінде қалаған кісіме, қалаған пенделердің ішінде қалаған кісіге мен азабымды жеткіземін. Ал менің рахмати, менің мейірімім, рахметім ол бүкіл нәрсені өз ішіне қамтыған дейді. Бүкіл халықты өз ішіне қамтыған. Аллах Тағаланың азап беруін бірінші адамзатты Аллах Тағаланың аса мейірімді деген сипаты бар, иә? Аса қамқор, ерекше мейірімді деген сипаттары бар. Міне осы екі сипатын қарайтын болсақ, ешқандай адам затты тозаққа түсірмейтін шығар деп ойлап қаламыз. Өткен Аллах Тағаланың мейірімі өте кең, рахметі өте күшті. Бірақ Аллах Тағала бұл аятта өзінің азап беру жайында бастады. Бұл жерден ескертіп жатыр. Сендер ешқашан Аллаһтың мейіріміне сүйеніп, жалқаулық қылып, осы күнә жасауға сендер әдеттенбеңдер. Аллах Тағаланың азабын, ашуын естен шығармаңдар. Сонымен бірге біліп қойыңдар, менің мейірімім барлық нәрсені өз ішіне қамтыған. Бұл мейірімімді Аллаһтан қорққан жандар үшін жазып қоямын дейді. Бұл Аллаһтың мейіріміне жету үшін біз не істеуіміз керек екен? Аллаһтан қорқып тақуа жасауымыз керек екен. Тағы бір тақуаның біздерге беретін пайдасы, біз тақуадан бізге келетін пайда ол не екен? Аллах Тағаланың біздерге көмегі мен жәрдемінің келуі және Аллах Тағала біздерді қуаттап қоюы екен. Бұл жайында Аллах Тағала Нәхл сүресінің 128-ші аятында былай дейді. Инналлаха маалладзина таккау валлазина хум мухсинун. Расында Аллах Тағала тақва жасаған, Аллаһтан қорыққан кісілермен бірге және де жақсылық жасаушы кісілермен бірге дейді. Яғни Аллах Тағала қайсы пендемен біргемін деп айтса, ол Аллах соның қасында жүр деген түсінбейміз. Өйткені ол Аллах Тағала, ол
Еш нәрсеге мұқтаж емес, мекенге немесе заманға мұқтаж емес. Мәселен, мен пендемен бірге деген кезде ол сол мақлуқтың қасында болады деп түсінбейміз. Бірақ Алла Тағала өз құдіретімен, Алла Тағала өзі қалай айтқан болса, өз құдіретімен барлық жағынан ол қоршап тұрады дегенді білеміз. Яғни, бұл жерде айтып отыр, расында Алла Тағала өзінен қорқып жақсылық істеген кісілермен бірге дейді. Алла Тағала қай кісімен бірге болса, Алла Тағала ол кісіні барлық пәледен сақтайды. Алла Тағала қай кісімен болатын болса, Алла Тағала ол кісінің қуаттап қояды екен. Муса алейхиссалам Фирауның қолында үйінде өсті. Содан бір күні ол ер жетіп, сол қалада жүрген кезде Фирауның әскерлерінен болған бір кісі мұсылмандармен біреуменен ерегісіп жатқан кезде ажыратамын деп Фирауның әскерінен болған кісіні өлтіріп қояды. Сол амалдың нәтижесінде бұл кісі бұл қаладан қашып кетеді. Яғни ол жерде Фирауын өзінің зұлымдығымен ол кісіні өлтіру керек. Осы Фирауның азабынан құтылу үшін бұл кісі басқа елге кетіп қалады. Енді сол елде Алла Тағаланың қалауымен біраз уақыт тұрады да соңынан Аллах Тағала бұл кісіні Фирауынды барып хақиқатқа тура жолға шақыруға жібереді. Сонда Муса алейхиссалам айтады, «Е Аллахым, мен ол қалада жүрген кезімде сол Фирауынның әскерлерінің біреуін өлтіріп едім. Енді мен барсам, олар мені ұстап алып, маған зиян беруінен қорқамын» дейді. Сонда Аллах Тағала айтады, «Сен Харун екеуің сол Фирауынға барыңдар, мен сендермен біргемін» дейді. Аллах Тағала «Мен сендерді қорғаймын» деп жатыр. Ол Фирауын қаншалықты күшті болса да, қаншалықты оның әскері көп болса да саған ешқашан зиян бере алмайды дейді. Ол сөзді Аллах Тағала хақиқатына шығарды ма? Иә, шығарды. Ол Фирауынның алдына келді. Сөйтіп ақиқатқа шақырған кезде ол Фирауын Муса алейхиссаламды өлтіргісі келді. Бүкіл әскерімен арқасынан қуалады. Сонда Қызыл теңізден өтер кезде Қызыл теңіздің жағалауына келіп тұрды. Арғы жаққа өту керек. Арқадан Фирауын бүкіл әскерімен қуалап келді. Сонда Муса пайғамбармен бірге болған мұсылмандар екілене бастады. Енді біз қайда барамыз? Сонда Алла Тағала уахи етті. «Ей Муса, сен ағашыңменен теңізді ұрғын, сендер үшін жол ашылады» деді. Бұл нәрсені адамзат ойлап жете алмайды. Бұл Аллаһтың құдіреті. Алла Тағала «Мен сендермен біргемін» деп айтты. Яғни «Мен сендерді қорғаймын» деп айтты. Және де сол нәрсе болды. Егер адамның ақылымен ойлап қараса, ол жерде Муса пайғамбардың және де қасындағы мұсылмандардың ол жерден құтылуы ешқашан мүмкін емес еді. Бірақ та Алла Тағала соншалықты өзің күштімін деген тіптен «Мен сендердің ең үлкен құдайларымын» деген сондай бір қатыгез және де Аллаққа қарсы болған сондай бір адамды өзінің құдіретімен ешқандай Муса пайғамбар оған қолын көтергізбестен ол кісіні өлтірді. Алла Тағала Муса пайғамбарды осылай қорғап қойды. Демек кімде кім Алла Тағаладан шынайы қорқатын болса, Алла Тағала ол кісіні әрдайым қорғап жүреді екен. Бұл тақуаның біздерге беретін нәрсесі үлкен сауаптарға қол жеткізуге болады екен. Бұл жайында Аллах Тағала не дейді? Талақ сүресінің 5-ші аятында. Залика амруллахи анзалаху илайкум ва ман йаттақиллаха юкаффир анху сайиатихи ва йу'зим лаху ажра. Аллах Тағала айтады. Міне бұл Аллах Тағаланың бұйрығы. Ол бұйрықты сендерге Аллах түсірді. Енді кімде кім Аллах Тағаладан шынайы қорқатын болса, оның сыйлығы не болады? Оның сыйлығы сендердің тақуа жасаған кісінің күнәларын Алла Тағала кешіріп, оның сауаптарын үлкен қылып, көп қылып қояды дейді. Алла Тағаланың мейірімділігі соншалықты біз Аллаһты дұрыс танымаймыз. Егер де біз Алла Тағаланы шынайы танитын болсақ, Аллаһтан шынайы қорқатын болсақ, біздің барлығымыз өте көп сауаптар жинайтын едік. Алла Тағала сонау Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам кезінде намазды парыз еткен кезде сол кезде айтады, 50 уақыт намаз оқуға бұйырламыз. Содан
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namazda okuyalmaya cürgün, buna ümmetine canı aşıp, namazda 50 namazdan 5 vaktka din azaytuda talep etedi. En sonunda Allah Teala aytadı, "Muno 5 namaz" dedi. Bu 5 namaz alğaşkı farz et buyurulgan 50 namazın savabı beriledi osıgan dedi. Kimde kim bir jaqşılıqta isteytin bolsa, oğan her jaqşılığına 10 savab jazılat dedi. Al kimde kim bir jaman kuna isteytin bolsa, oğan bir kuna jazılat, 10 kuna dep jatkan joq, bir kuna jazılat dedi. Mine karanızlar, Allah'tan bizge merimdiligi kançalıkta bir tenge verseniz, ol Allah Ta'ala bizge 10 tenge veret. Şimdi kalayışa biz savabımızdı köbeyt almayımız sonda. Demek bizde takvalık bolmay turgana. Allah Ta'ala'dan korkudun elsiz bolgana. Eğer biz alışınımenen Allah'tan korksak, osu Allah'tan süygen kuldarın katarında bolumuz kerek eken. Jene de Allah Ta'ala'dan surayımız. Biz şamamız kelgençe hareket kılıdı. Allah Ta'ala özünün korkudu bizlerge nasip etsin. Jene de eşkaşan bizlerde nefsimizge kul kılıp koymasın. Takvanın bizlerge beretin cemisi rızkımızdın keng boluğu. Jene de jaksılıktardın bizlerge köbeyip keluğu deydi. Eğer adamzattın rızkı az bolsa, jağdayı naşar bolsa, ol Kudaydın buyruğun tastap dünyaya getedi. Ойбай мен көп жұмыс жасасам ризығым көбейеді. Солай ма? Жоқ, мына жерде айтып жатыр Аллах Тағала Араб сүресінің 96-шы аятында. Валау анна ахлал қура аману ваттақау лафатахна алейхим баракатин мин ас-самаи вал-ард, валакин каззабу фаахзнахум бима кану яксибун. Аллах Тағала айтып жатыр, жер тұрғындары, осы ауыл тұрғындары, егер де олар иман келтіріп Аллаһқа және де Аллаһтан қорққандарында біз олар үшін аспандар мен жерден берекеттерді жаудырып қояр едік дейді. Берекені қайдан іздейміз? Берекені дүниеден іздейміз. Берекені Аллаһтың жолына қарсы шығудан іздейміз. Берекені біреуді алдаудан іздейміз. Берекені таразыны кемітуден іздейміз. Бұл қалайша береке болады бізге одан кейін? Аллаһ Тағала оның қарсысын айтып жатыр. Егер ауыл тұрғындары, жер бетіндегі адамдар иман келтіріп Аллаһтан қорққандарында біз әлбетте ла фатахна дегенде ла бұл жердегі араб тілінде күшейтпелі әріп. Яғни әлбетте біз ашып қоятын едік. Оларға берекелерді аспандар мен жерден дейді. Бірақ та адамдар не істеді? Каззабу, бұл нәрсені өтірікке шығарды. Фаахзнахум бима кану яксибун. Сондықтан біз ол адамдарға істеген нәрселері менен оларға жаза бердік дейді. Оларға кедейлік бердік, оларға ауру сырқат бердік, оларға рызқының аздығын бердік, оларға ұрпағының жоқтығын бердік. Адамзаттың басына келген барлық қиыншылық негізінде адамзаттың өз қолынан екен. Егер де олар Аллаһтан қорққандарында, Аллаһ Тағалаға иман келтіргендерінде жағдайы жақсы болар еді. Бірақ та мен бұнымен айтпаймын, мұсылмандардың басына ешқашан қиыншылық келмеген, келмейді деп айтпаймын. Аллах Тағала екінші жақтан сынағы бар. Аллах Тағала өзінің сүйген құлдарын бастарына қиыншылық сынақтар беру арқылы да оның сауабын көбейтеді. Аллах Тағала өзінің сүйген құлдарының басына бір ауру немесе сынақ беріп те қияметтегі дәрежесін көтереді екен. Өйткені бұл дүниеде ешқандай пайғамбар өтпеген, барлық пайғамбарлардың басында қиыншылық жағдайлар болған. Тіптен өзінің туған туысқандары өз туған елінен шығарып жіберген. Барлық пайғамбарда осында жағдай болған. Бұның барлығы Аллах Тағаланың өзінің сүйген пенделеріне берген сынағы. Жоғарыдағы аятты айтқан кезде ол жалпы қағида. Біз көп уақытта жағдайымыз нашар болса, үйдегі жағдайымыз, мал дүниеміз аз болса, көбірек жұмыс істеуіміз керек. Уақытымызды көбірек дүниемен өткізуіміз керек. Сол кезде біздің дүниеміз көбейеді деп ойлаймыз. Жоқ. Өйткені бұл дүниенің көбеюі немесе азаюы ол Аллаһтың қалауымен болады. Аллаһ Тағаланың бұйрығымен болады. Егер де біз шыныменен Аллаһ Тағаладан қорықсақ, Аллаһ Тағала сол берекеттерді бізге жаудырып қояды екен. Бұл тақуаның біздерге беретін пайдасы дұшпандарға қарсы және де бізге айла қылушы кісілерге қарсы Аллаһтың көмегі екен. Аллах Тағала
Ali İmran suresinin 120. ayetinde aytadı: İn temsaskum hasenetun tasuhum ve in tusibukum seyyiatun yefrahu biha ve in tasbiru ve tettaku la yadurrukum keyduhum şey'a innallaha bima ya'maluna muhit. Allah Teala bu yerde Müslümanlara aytıp jatır: eğer sendirge jaqsılık kelse, ol düşmanlarına jamandık kılgan bolasındar, yani olarga ziyan jetkizgen bolasındar, olar kıynaladı. Eğer de sendirge bir kıyınçılık, jamanşılık jetse, olar so sendirdin baslarına tüken kıyınçılıkpen olar kuvanadı deyip. Ötken düşmanın jumısı sol da. Karşılası kıyınçılık görse, ol kuvanadı. Eğer olar jeñiske jetse, olar kaygıradı. Al endi Allah Teala bizlerde osı Müslümanın basında önemi jaqsılık pen jamandık bolmasa kıyınçılık pen jeñildik bolatındığın eskertip aytıp jatır osı jerde. Müslümanlarga aytıp jatkan jok. Sender iman keltirdiñder boldı. Önemi sender eşkanday kıyınçılıksız barlıq uaqtta tek gana jeñildik pen jüresiñder dep jatkan jok. Senderge sınaq kelu mümkün. Sol kezde ve in tasbiru, sol baslarına kıyınçılık tüsken kezde sender sabırlılık tanıtsaŋdar. Ve tettaku, jäne Allah Taala'dan korksaŋdar, la yadurrukum kayduhum şey'a. Olardın sol düşmanlardın aylaları senderge eş nerseni ziyan kılıp keltire almaydı deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kezinde 300 sahabe boldu. Al karşılas müşrikler odan 3 esе boldu. Allah Taala'nın kömegi menen Allah Taala'dan korkkandıktarı üşün sol 3 esе az bolgan askerdi Allah Taala özünün 3 esе köp bolgan askerden üstünen jogarı çıkarıp bularga jeñis berdi. Bul taqvanın bizlerge beretin paydası bul dünyede jäne de ahirettegi jaqsı aqibet netije deydi. Allah Taala bul jayında Ra suresinin 35. ayetinde bulay deydi: Meselul cenneti lati vu'ida'l muttaquna tajri min tahtiha'l enharu ukuluha daimun ve zilluha tilka ukbel lezine ettaqav ve ukbel kafirinen naru. Muttakindir, yani Allah Teala'dan korkuşlar, Allah'tan korkan kişilerge vede yetilgen cennetin uksası sol cennetka kirgen kişilerden ayaklarının aslından özündir ağıp durat deydi. Ol cennettağı cemstir önemi daim bolup duradı. Peygamber Resulullah'ın hadisinin sipattavı boyunca meselen cennettağı kişiler eğer bir cemisti cegisi gelse cemseri ne ol? Ağaçta bolad. Bırak endi ol cennettağı ağaçlarda biz belen deyip sipattay almayımız. Ötkene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol cennette adam zattın közü körmegen ve kulağı estimegen eş kimnin oyuna tüspegen, oyuna kelmegen sonday nimetler bar deydi. Cennettağı kişi cemis cegisi gelip kolun solsa ağaç sol cemisin özü iyilip butağın iyip sol cennettağı kişinin koluna jetkizip beredi eken. Jäne de onun kölengisi de her daim bolup turadı. Yani kayda barsa da Allah Taala sol cennette cennettağı kişige kölenge jaratıp koyadı eken. Bunday jağday cennettağı nimetler Allah Taala'dan korkan kişilerdin akıbeti Allah Taala'dan korkan kişilerin sıylığı deydi. Al endi Allah'tan korkpagan kişilerin sıylığı kanday boladı eken? Allah Taala son ayetin sonunda aytadı: "Ve ukbel kafirina en-naru." Kafirlerden Allah Taala'ga karşı çıkkandardın cezası ol ot deydi. Yani tozak eken. Bul takvanın bizlerge beretin paydaları öte köp. Bul takva arqılı biz kol jetkizetin nerselerimizdin biri pendenin kıyamet gününde kutuluwı. Kutulganda yani Allah Teala'nın rahmetine jetuwi. Bul jayında Allah Teala bulay deydi: "Thumma nunajji allazina ittaqaw wa nadharu zalimina fiha jifiyya." Sonunda sol kıyamet gününde barlıq amal kitaptarın barlığı aşılıp, adamlar barlıq istegen nerselerine esep kitap kılınğan kezde Allah'tın vade etken sol tozaqtın otunan kutqaratın kişilerimiz olar Allah Taala'dan korkkandar. Yani Allah Taala'dan korkup osu dünyada amal jasagandarda sol günde biz tozaqtın otunan kutqaramız. Zalimdarda sol tozaqtın içinde kaldıramız deydi. Taqvanın bizlerge beretin tağı bir paydası, jemisi ol künalardın keşirluğu deydi. Allah Taala özünün
Ulu sözünde Kur'an-ı Kerim'de bulay deb aytadı. Ahzab suresinin 71. ayetinde Ya eyyuhallazina amanu ittaqullaha ve qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ve yaghfir lakum dhunubakum ve men yuti'illaha ve rasuluhu faqad faza fawzan azima. Ey iman keltirgenler Allah Taala'dan korkunlar jene de tura sözdü söyleңдер. Allah Taala'dan korku gerek jene de rast sözdü söylew gerek. Eğer de biz osılay isteytin bolsak onun sıylığı ne bolad eken? Allah Taala keyingi ayette aytadı. Yuslih lakum a'malakum. Eğer de sendler Allah'tan korksaңдар, tura sözdü söylesеңдер, sendlerin amaldarıңды Allah Taala jöndep koyat deydi. Aytıp jatır. Ey menin jağdayım kıyın bolup ketti. Jolum jürmey jatır. Jolum jabılıp kaldı. Jağdayı naşar bolup ketti. Allah Taala aytadı. Ey iman keltirgenler, Allah Taala'dan korkıңдар jäne tura söylеңдер deydi. Meselen bazarda turup ötürük söylep kançama salmaktan azaytıp bolmasa bağasını ötürük aldap köbeytip jatkan adamdardı köremiz. Bırak olar sonda baylığı asıp aspanga köterilip ketip bara jatkan jok. Sol el qatarı ömür sürüp jatır. Bırak olardın körgen ziyanı ne? Kıyamet gündegi älemde azap ol. Bul jerde aytıp atır. Allah'tan korkıңдар jäne de tura sözdü söylеңдер. Eger osılay isteytin bolsaңдар Allah Taala sendердин amaldarыңды оңдайды. Sonun kosa, senlerden künelerin de keşiredi. Yendi kimde kim Allah'a, Allah'tın elisine boysunsa, ol ülken jetistikke jetipti, deydi Allah Taala. Demek, bu ayetler, estigen hadislerimizden barlığı, taquvaga şakırılgan Allah'tın, jene de paygambardın şakırgan ösiyetleri, Allah Taala'nın buyruktarı, osu buyruktarga boysunsak, ol ülken jetistikke jetken boladı eken biz. Al endi, en soñğı taqvanın bizlerge beretin öte en soñğı emes odan da köp endi osı majlisin bizde aytatın taqvadan alatın paydamız ol jannat eken. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Al İmran suresinde bulay dep aytadı 133-ci ayetinde. Vasari'u ila magfiratin min rabbikum ve jannatin arduha as-samawati vel ardu uiddet lil muttaqin allazina yunfiquna في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ونعم اجر العاملين. Allah Taala'dan korkan takva jandardın sıylığını aytıp jatır. Jerde aytadı. Sendir Allah Taala'nın künelerde keşiretin amallarına asığıңдар deydi. Allah Taala bizlerden önemi küne jasaytındıqtarımızdı biledi. Sondıqtan da Allah Taala aytıp sendir küne jasamaңдар деп жатқан жоқ. Өйткені адамзаттың күнә жасауы, адамзаттың жаратылуы әлсіз жаратылған. Ол үнемі шайтанға жеңіліп қала береді. Сондықтан да сендер күнә жасамаңдар деген жоқ. Өйткені адамзат қалай да болса күнә жасап қояды. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтты: "Әрбір адам баласы ол қателесуші. Қателесушілердің ең жақсысы ол тәубе қылушылар" деді. Ешкім күнә жасамайды, ең жақсы адам күнә жасамайды деген жоқ. Пенденің барлығы күнә жасап қояды екен, бірақ та олардың жақсысы Олар осы күнәнің зиянынан құтылу үшін не істеу керек? Аллаһтың мағфиретіне, кешіріміне, Аллаһты күнәларды кешіретін амалдарына асығу керек екен, сол амалдарды істеу керек екен. Раббілеріңнен болған жәннатқа асығыңдар дейді. Ол жәннаттың ардуха самауату вал арду. Аллаһ Таала біздерді ешқайсымыз жәннатты көрген жоқпыз. Бірақ та барлығымыз білеміз жалпы түрде. Müslüman da, Müslüman emes de cennet dese, başka bir dindegiler de cennette önemi bir jaksız jay deyip oylaydı. Bırak o cennetin sifatlarını bilmeydi o. Cennetka barı üçün ne istiyo gerekendigin bilmeydi. Olar özlerince, men birevde orup soğup öltürmesem, ol men dürüst jürgen bolamın. Sol cennetka baramın de özü ümitlenip koyadı. Bırak osılay jürüdün özü jeterli mi eken? Jok. Bul cennette Allah Taala, ol cennettin yeni aspandar men jerlerdin ұзақтығындай дейді. Енді бұл әрине бұл жақындатып көрсету. Аспандар мен жеті аспан мен жеті қабат жердің ұзақтығы, арақашықтығын кім өлшеп көріпті? Ешкім өлшей алмайды. Бірақ бұл жерде Аллах Таала бізге не демекші? Бұл жәннаттың Аллах Тағаланың
Өзінің сүйікті құлдарын жайғастыратын орны ол жәннат. Ол жәннат өте кең екен. Демек, ол жәннатқа баратын адамдар иншалла көп болады. Ол жәннатты сипаттап жатыр. Ол жәннаттың ені деп атыр. Ұзындығы ені бар бізде, ә? Бұл жерде Аллах Тағала ұзындығы деген жоқ, ені деп айтты. Ол жәннаттың ені 7 қабат аспан мен 7 қабат жердің арақашықтығындай дейді. Ал енді ұзындығы қанша болуы мүмкін? Ұзындығын тек қана Аллахтың өзі біледі. Біз бар уақытта білеміз, әр нәрсенің ені қысқа, ұзындығы одан ұзын болады. Бірнеше болмаса ол шексіз, яғни. Осы кең болған жәннатқа асығыңыздар дейді. Міне осы сыйлықтардың барлығы кімдер үшін дайындалған екен? Уиддат лил муттақин дейді. Олар муттақин Аллаһтан қорқушылар үшін дайындалған екен. Ол муттақин дегенде кімді түсінеміз біз? Аллаһтан қорқушы дегенде кімді түсінеміз? Олар төмендегі кісілер екен. Аллазина юнфикуна фис-сарраи вас-дарраи. Ол Аллаһтан қорқушылар, сол жәннат олар үшін дайындалған кісілер кімдер екен? Олар бай уақытта да, кедей уақытта да, қиыншылық және де қуаныш уақытта да олар садақа жасайтын адамдар дейді. Яғни сахи кісілер. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Бір динар, мысалы бір дирхам басқа бір адамның бүкіл дүниесінің жартысынан озып кетеді" дейді. Ол қалай? Мәселен, бір кедей адамда бірақ динар немесе бірақ дирхам бар еді. Кедей адам. Алдына бір кісі, мұқтаж кісі, өзінен де мұқтаж кісі садақа сұрап келді де, қолында еш нәрсе жоқ, тек қана бірақ дирхам бар еді. Соны Аллах разылығы үшін бере салды. Ал енді басқа бір екінші бай кісі үйінің алдына тақылдатып, менің жағдайым жоқ деп осындай бір мұсылманның басына түскен жәрдем сұрап барды. Ол көп жағдайда шекесін тырыстырып, ары кет деп шығарып салады. Тек қана Аллах Тағала өз мейірімін алған кісілер ғана жақсылық жасайды. Енді сол жақсылық жасағанда да соншалықты байлығының ішінен ол қаншасын бере алады? 100 теңге, 1000 теңге беретін шығар. Ол 1000 теңге, бірақ оның байлығының ішінде ол 100-ден миллионнан бірі болуы мүмкін ол. Екеуін салыстырған кезде мынау кедей бір дирхам берген адамның дәрежесі жоғары болады екен. Неге? Ол өзінің қолындағы барын берді. Өзі иеленіп тұрған нәрсенің барын бере салды. Ал бай кісі ше, ол бір дирхам емес, 1000 дирхам берсе де, ол 1000 дирхам оның алдындағы бар мүліктің 100-ден бір бөлігі еді ол. Сондықтан бұл жерде Аллах Тағала мақтап отыр. Абу Хурайра радиаллаһу анхудан келген хадисте Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Сахи кісі, жомарт кісі ол Аллаһтан жақын болады, және де жәннатқа жақын болады, және адамдарға жақын болады, және тозақтан ұзақ болады" дейді. Бірінші сипаты ол муттақиндердің. Бай кедей болса да, барлық жағдайда ол нафақа қылуға, нафақа яғни садақа жасауға әрекет қылатын кісі екен. Уалькавиминал ғайза. Олар өздерінің ашуларын басатын, ашуларына ерік бермейтін кісілер дейді. Бұл ашуды басу деген кезде ғалымдар айтады, бір іске, бір кісіге ашуландық, ол кісіні жазалауға толық күшіміз жетеді. Осы кезде сол ашуымызды бассақ, осы кезде Аллах Тағаланың сипаттаған сол сипаты осы кісі болады екен. Бұл екінші сипаты. Үшінші сипаты: уәл-әфина ан-наси, және де адамдарды кешірген кісі дейді. Егер бір кісі сізге келіп зиян жасаса, немесе сіздің арқаңыздан бір зұлымдық қылатын болса, ғибат жасаса, немесе басқа бір сіздің ақыңызды алып осындай бір зиян келтіретін болса, Аллаһтың разылығы үшін егер дініңізге зиян келмейтін жағдай болса, кешірсе, ол Аллаһ Тағала муттақиндерден болатын екендігін бұл жерде айтып жатыр. Уаллаһу юхиббул мухсинин, және де Аллаһ Тағала жақсылық жасаушыларды, жақсылық қылушыларды Аллаһ Тағала жақсы көреді дейді. Демек, бұл екі нәрсе жақсылық жасауға кіреді екен. Яғни ашуыңыз қатты келіп тұрған кезде, және де сол ашуыңызды өткізуге шамаңыз жетеді толықтай, бірақ ашуыңызды бастыңыз, оған қарамай оны кешірдіңіз. Ашуды бастық бірінші, және де ол адамды кешірдік. Және де Аллах Тағала одан да жоғары дәрежені айтып жатыр. Аллах Тағала жақсылық жасаушылар жақсы көреді дейді. Бірінші ашуды бастық, екіншіден оны кешірдік. Егер одан да жоғары Аллаһтың алдындағы дәрежеге жеткізгіміз келсе, оған жақсылық жасауымыз керек екен. Бұндай амал жасау көптің қолынан келмейтін нәрсе. Сондықтан да Аллаһ Тағала осындай кісілерге жәннат дайындалып қойған деп айтады.
Және де Аллах Тағала осы муттақиндерді сипаттап отыр. Егер де олар бір үлкен күнәлардан бір күнәні істеп қойса, немесе өздеріне зұлымдық жасап бір басқа күнәлар, кіші күнәларды істеп қойса, олар дереу Аллах Тағаланың естеріне алып, Аллахтан кешірім сұрайды дейді. Аллах Тағала айтады, расында жақсылықтар жамандықтарды өшіреді дейді. Яғни, пенде егер де әдейі күнә жасайтын болса, ол Аллах білуші. Бірақ та білместен сол шайтанға жеңіліп қалып, әлсіздік қылып бір күнә жасап қойса, мен ойбай мен біттім болды, Аллах мен кешірмейді. Одан да мен тағы ары қарай кете берейін, енді біттім ғой, барар жерім осы болды деп кету керек емес екен. Аллах Тағала мерімді. Соңында айтып отыр. Күнәларды Аллахтан басқа ешкім кешірмейді дейді. Демек, Аллахтан кешірім сұрасын деп отыр, қандай да кісі күнә жасаса. Бәріміз күнәкармыз. Әрбір күнәні істеген кезде, егер сол күнә істеп қалсақ, білместен, соны дереу өзімізді, есімізді жинап, сол күнәні өшіруге әрекет қылуымыз керек екен. Оны өшірудің амалы не екен? Аллах Тағаладан кешірім сұрап, оның орнына бір жақсылық жасау екен. Сол кезде Аллах Тағала сол нәрсені біздің амал дәптерімізге жаздырмай өшіріп тастайды екен. Қиямет күні келген кезде ол нәрсе мүлдем болмайды. Және де олар бір күнә істеген кезде сол іс күнәлерінің үстінде бір аяқ тіреп тұрып алмайды дейді. Яғни аяқ тіреп тұрып алмайды дегенге не түсінуге болады? Яғни бір күнә істегеннен кейін Аллах кешіруші ғой деп жеңіл қарап одан кешірім сұрамауды осы аяқ тіреп тұрып алу дейді екен. Бір күнә істейтін болсақ, оған қатты өкініш пайда болмау жүректе. Және де содан Аллах Тағаладан жалынып сол күнәні кешіруін, бұл күнәні екінші қайталамаймын деп айтпауды осы күнәде аяқ тіреп тұрып алу дейді екен ғалымдар. Ал мұсылманның, муттақиннің, Аллахтан қорқушының сипаты олар оның ақыбеті, осы күнәнің соңы Аллахтың азабына апаратындығын біле тұра, сол аяқ тіреп тұрып алмайды дейді. Осы сипаттарға ие болған адамдардың жазасы сыйлығы Аллахтан берілетін кешірім болады екен қиямет күнінде. Тағы бір сыйлығы өзендер астарынан ағып тұратын жәннаттар беріледі екен. Олар сол жәннаттарда мәңгі қалады екен. Және де Аллах Тағала ең соңында осы муттақиндер үшін берілген нәрселерді ең жақсы әзір, ең жақсы сыйлық деп Аллах Тағала сипаттап отыр екен. Қараңыздар, бұл осы жоғарыда айтылған сипаттар «Әлләзина юнфиқуна фиссаррай» яғни сақилық қылу, садақа жасауға әрекет қылуымыз, және де ашуды жеңуіміз, ашуды жеңгеннен кейін сол бізге зиян берген кісіні кешіруіміз, егер оған күшіміз жетсе, оларға қарсы жақсылық жасауымыз. Бір күнә істеп қойған кезде дереу Аллах Тағалаға қайтып, Аллахты есімізге алып, Аллахтан кешірім сұрау. Ешқандай күнәға аяқ тіреп тұрып алмауымыз. Егер де бір кішкентай күнәні істесек, оған біз истиғфар қылмасақ, ертең ол жиналып, ол кәбәйір, үлкен күнәға айналады екен. Адамзат соған әдеттеніп, ертең Аллахтың мерімін кең қой деп, ол истиғфар айтпаса, Аллах Тағалағының алдында өзін күнәкар сезініп оған өкінбесе, Аллах Тағала оны қиямет күнінде үлкен күнәға айналдырып, оны тозаққа салады екен. Енді біз осы жоғарыда біздерге беретін пайдаларын айттық, тақуа жайында айттық. Енді біз әр сабақтан өзімізді, сол сабақтағы нәрсені өзімізге салыстырып көрейік. Немесе сол жоғарыда айтқан сипаттар бізде бар ма? Осы сипаттарды бар қылуға, пайда қылуға біз әрекет қыламыз ба? Бұл сабақтан алатын нәрсеміз осы екен. Екі дүниеден біздің үміт қылатын нәрсеміз ол Аллахтың разылығы, және де Аллахтың жақсылығына жету, Аллахтың жәннатына жету екен. Ондай болса, Аллах Тағала баршамыздың естіген және де айтқан нәрселерімізге өзіміз амал жасап, сол жақсылыққа адамдарды шақырып, жамандықтардан адамдарды қайтаратын, баршамыз бір-бірімізге жақсы мәміледе болатын, бір-бірімізге мейірімді Аллахтың сүйікті құлдары болудан жазсын. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббиль-аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Я Аллахым, баршамыздың біліп-білмей істеген күнәларымызды кешірген. Өйткені біз әлсіз болып жаратылдық, көп күнәларды жасаймыз. Сен күнәларды кешіруді жақсы көресің. Біздің күнәларымызды кешірген, ей Аллахым. Ей Аллахым, біздердің өткендерімізді өзіңе рахметіңе алғын. Олардың
Өзінің кейінгі ұрпағы үшін ғам шегіп, жасай алмай қалған құлшылықтарын және де істеген күнәлерін өзің кешірген. Я Аллахым, олар да мұсылман болып өтті. Олардың істеген күнәлерін кешірген. Жатқан қабірлерін жәннаттан бір бақшасынан айналдырған. Я Аллахым, біздердің діндерімізді сауылғын, үйіштерімізге ынтымақ берекеттер берген, денсаулықтарымызды мықты қылған, жүректерімізге иман, тақуа нұрын бекіткен. Я Аллахым, біздерден кейінгі өсіп келе жатқан ұрпақтарымызға Я Аллахым, тек қана тура жолды нәсіп еткен. Біздердің баршамызда өзің уәде еткен, өзіңнің жалғыз қабылдаған жолың ислам дініне бізді салғаннан кейін бұл жолдан ешқашан бізді адастырмағын. Я Аллахым, елімізге, жерімізге тыныштық, амандық берген. Елімізді барша апаттардан, әр түрлі пәлелерден, әр түрлі фитналардан Аллахым өзің біздің елімізді және де барша мұсылмандарды өзің құтқарғын. Бүкіл жер бетіндегі мұсылмандарға өз көмегіңді берген. Мұсылмандарға қарсылық көрсетіп, мұсылмандарға зұлымдық жасап жатқандарға өзің жетерлісің. Я Аллахым, баршамыздың осы мешітке келіп отырған мынау жамағаттың екі дүниесінің жақсылығын берген. Я Аллахым, баршамыздың жақсы ниеттерімізді өзің қабыл еткен, барша істеген күнәларымызды өзің кешірген. Ва саллаллаху тааля аля хайр халқи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Бирахматика я архамар рахимин.